Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat aytu jaylı aytaq. Qaraş, qalımlar aytat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat aytu. Ömüründe bir merte salavat aytu her bir Müslümanga farz ayın deydi. Farz ayın degen namaz her adamga farz ayın go. Tuğra sol siyaqtı Müslüman adamga ömüründe bir merte salavat aytu farz ayın deydi. Ne işin desek şey? Hajikeler. Ne bir adamlar ömüründe bir merte salavat aytpay. Peygamberin kim ekenin tanımayı ötüp etken talay kazaklar var eken o. Allah'ın kudreti şey. Al Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ömür bayanın okuyuk cikter olsun. Basqa kaz Jikichan tanımaytınlar var mı emlerde? Van Damme'da Jikichan tanımaytınlar. Yani Jennifer Lopez'ti bärin tanısınlar o yandan. Paniyatına o. Бирок пайгамбар салам касында жүргөн сахабалар турс танымай калып жатабыз да. Солардын өмүр баяндарын окуу керек. Үйдө окуйк, ошол жерде окуйк, өмүрүңдү өзгөртөт. Шын мээден өз өмүрүңдү өзгөртөт. Өзү не дейди? Пайгамбар саллаллаху алейхи саламдын өмүр баянына ким кызыгат? Десе айтат. Кыяметте, ахирет күнүндө Алла Тагалага жооп беретин кыямет күнү бар экенине сенген адам. Ол Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмір баянын оқиды дейді. Неге десе, ол қияметте не деп жауап беру керек екеніне жауап табады дейді. Сол қияметтегі тірлігіне осы Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның өмір баянынан ол жауап табады дейді. Және қабірде сұрақ-жауап болатынына сенген адам сиран оқсын, өйткені соның ішінде қабірдегі сұрақтарға жауап бар дейді. Және Алланың құдіреті Kur'an'da tüsünü üçün de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ömür bayanını oku gereken. Etken bilesin mi? 114 süre kança vaxta tüsken? Osa 23 yıl Peygamberlikten vaxtında tüsken. Eğer Siran'ı siz toktap oku şartın bulsanız var o ya? Kavsar süresi kay vaxta tüsken? İkhlas süresi kay vaxta tüsken? Jalpa sürelerden bayar kay vaxta tüsken? Osa Siran'ın içinde var. Kur'an'da dürüst tüsünü üçün Siran'ı okuğanın sen üçün abzal bolat deydi. Және өзін өзі өзгерткісі келген адам, мінезін өзгерткісі келген адам Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өмір баянын оқысын. Өйткені сол жерде көркем мінездің үлгілерін көрсеткен Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Өзін ұрып жатқан адамдарды Алла бұларды кешірші деген адам бар ғой, жағымыз қарысып өліп қаламыз ғой, біз оны айта алмаймыз біз. Өліп қалған артық қой, бізге одан көр. Өзіңе біреу жамандық істесе, оны мақтау деген бар ғой. Біз жамандық істемеген адамдар тек өлгенді мақтайтын адамдар. Қиын бізге. Және хадистерді дұрыс түсіну үшін сиран оқу сізге үлкен пайда береді. Және не дейді? Дінге қызмет қылу үшін, біреуге дінді тарқату үшін, біреуге насихат айту үшін Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өмір баянын оқы. Өйткені Пайғамбар саллам кімге қалай насихат айтқанын оқисың. Адамдармен қалай сөйлескен, әр адамға өзінің дәрежесінде сөйлеген. Сол Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өмір баянын оқып шығу сіздер мен біздерге бұл міндет болып табылады ағайындар. Өзіміздің пайғамбарымыздың өмірін білу. Ал енді оған салауат жайлы айтайық. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям анау мінбар деген тұр ғой. Сол мінбарда көтеріліп бара жатып Амин, амин, амин деп үш мәрте айтады. Сонда Муаз ибн Джабал деген сахаба радиллаху анху айтады. Я Аллаһ елшісі саллаллаху алейхи ва саллям, мына аминдерді не үшін айттыңыз дегенде айтады. Біріншісі, ата анасы қолында тұрып жәннатқа кіре алмағандар қор болсын деп айтты дейді. Жибрейл амин. Мен амин деп айттым дейді. Ата анасы қолында барлар, оларға қызмет қыла алмасаңыздар үлкен өкініш. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям ата анасына қызмет қылмағандардың әшейін уақыттағы емес, қадір түнінде жасаған құлшылықтары да пайда бермейді деген. Ол ұзақ хадис негізі. Төрт адам жайлы айтады, қадір түнінде құлшылықтары пайда бермейтін. Соның бірі ата анасына қызмет қылмаған адамдар.
олардың құлшылықтары пайда бермейді. Ал жәннет ананың аяғының астында болады. Сол ата-анасы қолында тұрып, соларға қызмет қыла алмаған адамдарды айтады, бұл жәннетке кіре алмағандар деп. Олар қор болсын. Екіншісі, Рамазан айына аман-есен жетіп, жәннетке кіре алмағандар қор болсын дейді. Кімде-кім шын иманмен, ықыласпен Алланың разылығын іздеп, бір ай ораза ұстайтын болса, бүкіл күнәлері кешіріледі деген. Алланың құдіреті, небір бауырларымыз суға, нанға шыдай алмай, тамаққа шыдай алмай, аштыққа шыдай алмай, мына құрғыр темекіге шыдай алмай, талай бауырларымыз осы оразаны жіберіп алды ғой. Құдайдың парыз еткен нәрсесін жағымсыз нәрселерге ауыстырған бауырларымыз айтады Алла Тағала, Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам, кім Рамазан айына жетіп тұрып жәннатқа кіре алмаса, түсінікті ғой, жәннатқа кіре алмаған кім? Ораза айында ораза ұстап, күнәсі кешіріле алмаған адамдар, қор болсын. Үшіншісі, ей Алланың елшісі саллаллаһу алейхи уассалам, саған салауат айтылған кезде, сенің атың аталған кезде саллаллаһу алейхи уассалам деп салауат айтпаған адам қор болсын деп айтты, мен әмин деп айттым дейді. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламға салауат айту ол міндет. Алла Тағала Құранда айтады, бисмилла, инналлаһа ва малаикатаху йусаллуна аляннаби. Расында Алла Тағала және періштелер пайғамбарға салауат айтады. Я айюхаллазина аману. Жай адамдар емес бұл. Сіз жай адамдардан емессіз. Алла Тағала мұсылмандарға бір ескерту айтқан кезде, я айюхаллазина аману, ей иманы барлар, Алла Тағалаға иман келтіргендер деп бастайды. Саллу алейхи, оған салауат айтыңдар дейді пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам. Ва саллиму таслима, және оған көркем сәлем айтыңдар дейді. Бүкіл періштелер де, бүкіл өсімдіктер пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламға, бүкіл жәндіктер де салауат айтады. Білесіздер ғой, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам 12 жасында Абу Талиб пен Шам өлкесіне сапарға шыққанда, Бусра қаласына келген кезінде Бахира деген бір кісі, тарих тоқтыздар ғой, не дейді келіп, сендерде бір адам жай емес адам бар дейді Абу Талиб айтқан. Сонда не дейді? Төбелеріңде бір бұлт жүр дейді әрдайым. Қалған не дейді? Тастар мен талдар сендерге қарап сәжде қылғанын көрдім дейді. Пайғамбарлық келмей тұр. Және не дейді? Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам айтады, мен кішкентай бала күнімде Меккеде бір тас бар тұғын дейді. Ассаламу алейка я Расулалла деп маған сәлем береді дейді. Мен ол тасты жатқа танимын дейді. Және мынандай ағаш бөрене қырқылған тамырда құрма ағашының бөренесіне мініп пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам құтпа оқитын. Бір күні сахабалар не істейді? Мінбер істейді. Сол мінберге шығып құтпа оқып жатқан кезде не істейді? Құрма ағаш жылайды. Кәдімгі жас баланың дауысы шықты дейді, оны бәрі есіткен дейді. Сонда пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам жаңағы құрма ағашын барып сипалағанда тоқтаған дейді. Біздер, бізге осынша дұрыс жолды үйреткен Раббымызды танытқан, қалай құлшылық етуді үйреткен, бізге жәннатқа кірудің, тозақтан құтылудың жолдарын үйреткен пайғамбар саллаллаһу алейхи уассаламға салауат айтпаған адам бұл жер бетіндегі ең сараң адам. Пайғамбар салсам айтады, салауат айтылған кезде, менің есімім айтылған кезде салауат айтпаған адам бұл жер бетіндегі ең сараң адам дейді. Сол салауатымызды айтайық. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам бір күні, қараңызшы қандай сүйінішті нәрселер, бұл пайғамбарды, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам салауат айту бар ғой, сен оған салауат айтқанмен негізі өзің үшін айтасың, оның дымы кетпейді. Ол жәннатпен обеспечен адам, өзің үшін. Алла Тағала біздерге бір әмірді, бір істі бұйырған кезде, жақсылық сен үшін. Намаз бізге парыз етілді, кімнің рахаты үшін ол?
өзіңнің рахатың үшін. Ораза саған парыз етілді. Екі дүниеңде де пайдалы. Денсаулыққа да пайдалы, ахиретің үшін де пайдалы. Кез келген құлшылықтың түрлері өзің үшін пайдалы. Салават айтасың, ол сен үшін пайдалы. Қараңызшы не дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам кіріп келе жатып, есіктің аузына келген кезде жерге құлайды. Сөйтіп сәждеде жатып қалады. Оның жанында Абдурахман ибн Ауф радиаллаху анху келе жатқан болады. Қарап бір пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сәждеде жатады ұзақ. Сонда Абдурахман ибн Ауф айтады, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам жан тапсырды ма деп ойладым дейді. Бір кезде көтеріліп тұрды, сонда айтады, ия Аллаһ елшісі саллаллаху алейхи уассалам, мен сізді дүниеден өтіп кетті ма деп қорықтым деген кезінде айтады, ей Абдурахман ибн Ауф, маған Джибрил әмин келіп айтты дейді, ей Расулулла саллаллаху алейхи уассалам, сен разы емессің бе? Алла тағала сенің үмметіңе сондай жақсылық берді дейді. Саған бір салауат айтқан адамға, бір сәлем айтқан адамға Алла тағала 10 салауат айтады дейді. Алла тағала саған 10 сәлем айтса жағдайың қалай болады? Ойлаш. Қазір Тоқаев, Алла разы болсын енді президентімізді, осы жердегі біреуімізге біреуден кім пәленшеге сәлем айт, Берікбайға сәлем айт деп сәлем айтып жүрсе бар ғой, үш күн шомылмай жүреміз ғой, біз сәлем кетіп қалмасын деп. Құдайы береміз ғой, жинап алып тұрсыз ба? Инстаграмға шығарамыз ғой. Ар енді бүкіл әлемнің Раббысы Алла тағала саған сәлем айтса ше. Алла тағала атын атаған шамалы адамдар бар. Атын атап тұрып сәлем айтқан шамалы адамдар бар. Қазір олар жайлы айтамыз. Уақыт болып жатса. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам сонда айтады, сол маған бір салауат айтқан адамға Алла тағала 10 салауат, 10 сәлем айтады, ей пәленше саған менің сәлемім болсын дегенше, осыны естіген кезінде сәждеге құладым дейді. Мына нәрсені жаттап алыңыздар, айта жүріңіздер, кімде кім, бұл нақты нәрсе. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтты ма, ол нақты болатын нәрсе. Кімде кім азанда, осы бір жерді қысқа ғана, осы жер әсіресе қатты жаттаңдаршы, жүрген жеріңде алқашыңа да сауыңа да айта берші, мүмкін өзгеріс болар. Қараңызшы қандай керемет нәрсе. Өзі зікір деген нәрсе бар, зікір кейбір кездері біз зікір деген ля иляха илляллах, мысалы субханалла альхамдулилля аллаху акбар деген, бұны есепсіз айта берсек сауап қой, дұрыс па? Бірақ кейбір жерлерде есепсіз айтсақ күнә аламыз. Қай уақыттарда? Бұл пайғамбар саллаллаху алейхи уассаламның бекітіп берген уақыттарында. Мысал үшін әр намаздан кейін 33 рет субханалла альхамдулилля аллаху акбар деп айтса кімде кім, одан кейін 100-сінде ля иляха илляллах вахдаху ля шарика ля лахул мульку ля лахул хамд ва хуа аля кулли шайин қадир дегенді айтса, теңіздің толқынындай көбігіндей күнәсі болса кешіріледі дейді. Осы жерде егер сіздің тақуалығыңыз ұстап кетіп 43-тен істесең бар ғой, сен кеттің ғой, касаттасың ғой сен. Өйткені сен сүннетке қарсысың, өйткені ол жерде пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам 33 деп айтқан. Дәретті 3 реттен жуамыз сүннет, дұрыс па? Тақуалығыңыз ұстап кетіп 5 реттен жусаң бар ғой, сен сүннетке қарсы жүрген адам боласың. Ал бірақ бұл нәрселер есепсіз істесең басқа уақыттарда сауап бар нәрсе ғой. Енді бізге есепсіз салауат айтсақ, сәлем айтсақ сауап болар еді ғой. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам айтады, кімде кім таңда кешке маған 10 рет салауат айтуды ұмытпайды, әдетке айналдырса, қияметтің күнінде менің оған салауатым уәжіп болады дейді. Оған менің салауатым уәжіп болады. Оған міндетті түрде менің салауатым, шапағатым болады дейді. Қиын ба? 10 рет салауат айту азанда, шамның уақытында 10 рет салауат айту. Осы нәрсені ұмытпай жасай жүрейік және айта жүрейік жүрген жерде. Оңай нәрсе ғой. Бұны тағы салауатты кез келген адам айта алады. Және тағы біреу. Солай сахабалар мен пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам отырғанда бір күн айтады, ей Убай ибн Кааб радиаллаху анху, менің жаныма
Cibril әмин келіп тұр. Және былай деп жатыр дейді. Алла Тағала Убай ибн Кааб радиаллаху анхуа сәлем айтып жатыр. Және айт Байина сүресін оқысыншы деп айтты дейді. Убай ибн Кааб радиаллаху анху шылап тұрып айтады. Алла Тағала менің атымды атады ма? Иә, Алла Тағала сенің атыңды атады дейді. Байина сүресін оқысын деп айтты дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи салам Убай ибн Кааб радиаллаху анху шақыртады екен. Сөйтіп Құран оқытады екен. Өзі отырып тыңдайды екен. Жылайды бір кезде. Убай ибн Кааб радиаллаху анху Құранын тоқтатып қойса, оқы, оқы дейді екен саллаллаху алейхи салам. Ол оқи береді, пайғамбар саллам өксіп ғана қатты жылайды екен. Бір кезде барып айтады екен. Ей Убай, болды тоқташы деп айтады екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи салам оның Құранын жақсы көрген адам. Ат аталған Алла Тағаланың, Алла Тағала атын атаған сахабалардан. Және оның біреуі Абу Бакр радиаллаху анху. Пайғамбар саллаллаху алейхи салам оны айтады, Джибрил әмин келіп, Абу Бакрге Алла Тағала сәлем айтып жатыр деген сияқты. Тағы біреуі Хадиша радиаллаху анха. Пайғамбар саллаллаху алейхи салам тамақ алып келе жатқан кезінде айтады, қазір саған бір әйел кіреді дейді. Тамақ алып кіреді дейді. Сол әйелге жәннаттағы үйін айтып сүйіншілер деген. Сол кезде Хадиша анамыз радиаллаху анха кірген. Сол Убай ибн Кааб бір күні пайғамбар саллаллаху алейхи саламға келіп айтады, жігіттер қараңдаршы, түнде менде бір уақыт бар, тұрам бір сағат Алла Тағаладан өзіме қажетімді сұрап дұға қылатын уақытым бар бір сағат. Соның кішкене бөлігіне салауатты қоссам бола ма дейді. Пайғамбар саллаллаху алейхи салам айтады, болады, арттырсаң жақсырақ дейді. Тағы қоссам, тағы қоссам, жартысын, 75%. Бір кезде айтады, сол дұға қылатын 100% уақыттың бәрінде дұға емес салауат айтып отыра берсем ше дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи салам айтады, қараңдар жігіттер, біз дұға қылсақ Алла Тағала бізге не істейді? Сұрағанымызды береді, дұрыс па? Ал салауат айтсақ ше? Пайғамбар саллаллаху алейхи салам айтады, егер сен ол уақыттың бәріне салауат айтатын болсаң, онда Алла Тағала сенің сұрағаныңды береді және бүкіл күнәларыңды кешіреді дейді. Тек сұрағаныңды ғана бермейді, бүкіл күнәларыңды кешіреді дейді. Екі нәрсе бар, ағайындар. Кім Құран оқып отырса, сол Құран оқып отырған уақытында оның көкейіндегі Алладан сұрағысы келіп жүрген мұқтаждықтары бар ғой, Алла Тағала оған соны бере береді. Кім салауат айтып отырса, пока сол салауатын тоқтатқанынша, ол өзінің көкейіндегі Алладан сұрағысы келіп жүрген мұқтаждықтары бар ғой, Алла Тағала оны оған бере береді деген. Салауат пен Құран оқу бұл дұғаның орнына жүреді жігіттер. Егер қолыңды жайып отырып дұға қылуға еріндің ба, оның үстіне сен кейбір өзіңе мұқтаж болып жүрген кейбір қажет нәрселерді кейде ұмытасың. Оны мұқтаж кезінде есіңе түскен кейін ұмытасың ғой. Ал салауат айтып отырсаң, Құран оқып отырсаң, Алла Тағала сенің көкейіңдегі, сен ұмытқан да, сенің есіңдегі де саған қажет нәрселерді бере береді дейді. Біз жігіттер рас қой, еркекше қой, күніне қанша рет WhatsApp-та шығасың, қанша рет Құранда шығасың. Жауап бермей ақ қояйық, мен де жауап бермей ақ қояйын, нерден шығып кетерміз бәріміз. WhatsApp артықтау болып тұр ғой бізге. Өрден, кімнен уақы кел деген деп ашамыз ғой біз. Азанда ояна салып, дәрет алмай тұрып, бірінші мынаны бір тексеріп аласың ғой, дұрыс па? Кімнен сапшене келді екен деп. Бұл салауат, бұл дұға. Жаңағы жерде тағы айтқан екен, егер сен сол бір сағатта салауат айтып отырсаң, Алла Тағала сенің қайғыңды сейілтеді дейді. Қайғына сейілтеді деген нәрсе не? Сенің уайымыңды жүрегіңнен алып тастайды дейді. Және күнәларыңды кешіреді дейді.
Субханаллах. Және пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Сендерден біреуің маған салават айтса, сәлем айтса, Алла Тағала маған рухымды қайтарады" дейді. Және мен оған міндетті түрде жауап беремін дейді. Сонда сахабалар айтады: "Я Алланың елшісі саллаллаху алейхи ва саллям, сіз ол кезде іріп шіріп кетпейсіз ба? Сіздің денеңізге қалай рухты қайтарады" деген кезінде айтады: "Алла Тағала жерге пайғамбарлардың етін жеуді харам еткен" дейді. Олардың еттеріне жердің шамасы жетпейді. Анау тарихтарда көп қосылған нәрселер бар ғой. Аюп алейхиссалам құртта бауырды дейді. Сасып кетті адамдар оған жоламай қойды. Өтірік, жігіттер өтірік. Пайғамбарларға өтірік айту жайыз емес. Пайғамбарларға адамдар жиіркенетін жаман аурумен ауру жайыз емес. Пайғамбарларға құрт олардың денесіне тие алмайды. Олардың денесі олар құрттап, олар жиіркенішті иіс пайғамбарлардан шықпайды жігіттер. Пайғамбарлардан мисктің иісі оларда родной шығатын болған. Өзінің родной мисктің иісі олардан шығып тұратын болған. Қандай сасық иіс. Олар көркем жұпар иіспен денесінен шығып тұратын адамдар да олардан сасық иіс шықпайды. Жаңағы аналар әсерлендіретіндер қуады ғой, тағы не дейді? Құрт жерге түсіп қалса, оны алып бүйтіп қойып қойған екен дейді. Мен айтам, Аюб алейхиссалам сәл ақылы кем болған ба деп ойлап қаласың да, дәл аналардың тарихын оқысаң бар ғой, иә. Бірақ жігіттер ондай нәрсе болмаған ол. Ол ауырғандығы рас, бірақ ол сасық аурумен ауырмаған және ол құрттамаған. Тура сол сияқты пайғамбарлардың денесін құрт жемейді. Сонда пайғамбар салсам айтады, пайғамбарлардың құрт денесін жер, олардың денесін жей алмайды. Және қараңызшы, пайғамбардың, мен сұрақ сіздерге, салауатты кім үшін айтамыз біз? Не үшін айтамыз? Пайғамбарымыз үшін. Пайғамбарымыз үшін, саллаллаху алейхи ва саллям айтамыз. Бірақ пайдасы кім үшін? Пайдасы өзіміз үшін. Біз солай ойлаймыз. Сөйтсек, ғалымдар айтады, кім пайғамбарға салауат айтса, ол ата анасына жақсылық жасайды дейді. Қандай жақсылық жасауы мүмкін? Өзі білесіздер ме, арабтарда аттарын айтса не дейді? Пәленше әл бір нәрсе, әбу бір нәрсе, ибн бірденке, әл әнауи, әл мұнауи деп кетеді ғой, тігі ананың баласы мынау, оның әкесі мынау, Абдуллах ибн Омар, Омардың баласы Абдулла деген сияқты. Олар аттарымен имам ағзам Абу Ханифа мысалы үшін да осылай жаңағы Абу Ханифаның әкесі, Ханифаның әкесі деп ше, бүкіл нәрселерімен бірден айтып кетеді да, бұл исламда солай бұйырылған нәрсе. Қияметте біздерді қалай шақырады? Еу, жарқын берге бер деп айта ма? Тұрта ұлы жарқын деп шақырыламыз. Әкесінің тегінен, кімнің белінен шыққан, сонымен шақырылады деген. Қараңызшы енді. Біз де салауат айтқан кезінде біздің салауатымызды пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға періштелер жеткізеді ғой, сонда жарқын саған салауат айтып жатыр деп айтпайды. Тұрта ұлы жарқын сізге салауат айтып жатыр. Сен мың рет айтасың ба? Мың рет. Миллион рет айтасың ба? Миллион рет. Тұрта ұлы жарқын сізге салауат айтып жатыр. Тұрта ұлы жарқын сізге салауат айтып жатыр. Тұрта ұлы жарқын сізге салауат айтып жатыр дейді ғой. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямға көп салауат айтқандардың әкелерінің аттары пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның атын құлағында таныс болады дейді да. Ол адамдар танитын болады. Қияметте жаңа тұрта деген кезде пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям, мынау таныс адам, оны бірден танитын болады. Біз соған салауат айтумен ақ арқылы жетеміз да. Қазір мысалы мен тұрта ұлы жарқын, тұрта ұлы жарқын деп жатырмын ғой. Сіздер уже 5-6 рет айттым. Менің әкемнің аты тұрта екенін білесіздер да. Ал егер ол күніне 1000 рет қайталанса ше? Егер күніне 2000 рет қайталанса ше? Қараңызшы, қандай нығмет. Сондай періштелер бар. Екі періште бар. Олардың мақсаты біреу ақ. Бір періште бар біріншісі. Кім пайғамбарға салават айтса, сол періште сол адамдарға
Алла сені кешірсін деп айтады екен. Оның бұл дүниеде жаратылған кезде бақсыға мақсаты жоқ. Тек қана не істейді? Салауат айтқан адамға Алла Тағала сені кешірсін, Алла Тағала сені кешірсін деп айтып тұрады. Олардың дұғалары қайтарыла ма? Олардың дұғалары қайтарылмай. Екінші періште, оның мақсаты біреу ақ, ол жаңағы дұға қылған періштенің сөзіне, ол әр айтқан сайын, Алла сені кешірсін деп, әр айтқан сайын екінші періште, әмин, әмин деп тұрады екен. Ол да қайтарылмайды.